Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Қытайдан сәлемдеме арнасы. Бүгін бізде кезекті жалғыз тал сәлемдеме. Бұл Samsung A5 смартфонына арналған толықтай жабатын қорғағыш әйнек. Ішінде екі тал болу керек. Бағасы 1332 теңге тұрады екі талға. Жалпы, мінекей, екі талда сынбай әдемі жеткен. Бұл маған берген тапсырыс болатын. Бұл тапсырысты өз иесіне жіберем. Келетін, келмейтін сол кісі өзі айтатын болады. Жалпы, бұл тапсырыс 1,5 ай көлемінде келіп жетті. Өте ұзақ, өте ұзақ уақытта келді. Бірақ та сол ұзақ күтуге жараса, сынбаған, бәрі өз орнында. Бүгінге осымен тәмам. Келесі кездескенше сау болыңыздар.